Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласымен танысқан Ақтөбелі ғалым ұстаздарда ондағы идеяларды бір ауыздан қолдайтын айтады. Табысты болудың басы факторы білім десек, ғалымдар білімді ұрпақ тәрбиелеуге күш салып жүр. Құдайберген Жұбанов атындағы өңірлік мемлекеттік университетінің маркетинг орталығының директоры Алтын Мырзашева білімді жоғары қойсақ, ең биік белестерді еңсереміз дейді. Адам санасы қоғамның өркениетіне байланысты жаңарып жаңғыруы тиіс. Жаңа технологиялар шығып жатыр дейміз, жаңа құрал жабдықтар шығып жатыр дейміз. Ал адамның сана сезімі қалай? Біз өзгердік па? Біздің психологиямыз қалай? Сонымен қатар елбасының айтып кеткен ойы, әр адам өзінің жеке өміріне, менің ойымша, және кәсіби өміріне прагматикалық тұрғыдан қарау керек. Мен кіммін? Мен не үшін бұл әлемде өмір сүремін? Мен не бере аламын? Менің үлесім қандай бұл әлемге? Деген сауалдарды қоя білу керек. 25 жыл бойы тынбай еңбек етіп келе жатқан интеллектуалдық саланың, ғылыми, шығармашылық саланың қызметкерлері бұндай қоғамдық сананың бұндай беталысын әрине қолдайды.